Ассалому алейкум. Биыл ауыр жыл болды. Біз ғана емес, әлем елдерде құлаққа ұрған танадай мүлгіп жатты. Құрсауланды, бүркеніп алып қорғанды, қауіпті індетпен қал-қадірінше күресті. Қозғалғысы келді, бірақ қорықты, өйткені жыбырлағанның бәрін жапырып жатты емес пе мына кесел. Рас, вирус жоспарды бұзды. Қапыда келген соң көбі төтеп беруге дайын болмады. Әлгінде айттық, әрбір ел шама шарқынша әрекеттетті. Сөйтіп, жұтылып кетпеуге, жоқ болып кетпеуге тырысып бақты. Ал біздің билік не істеді? Биыл қандай саяси реформаларды жүзеге асырды? Келер жылдан не күтеміз? Бүгін осы жөнінде айтқанды жөн көрдік, бұл өзекті. Келер жылда отандастарымыз азыға күтіп отыр. Ең әуелі індеттен тезірек құтылсақ қой дейді. Сосын зейнетақы жинақтарын алуға білек сыбанып отырған шығар. Президент пәрмен берді, министрлік әзірледі. Қаңтардан бастап отандастарымыз зейнетақы жинағының бір бөлігін үй алуға, емделуге жұмсай алады. Халық сұраса, хан түйесін сояды деген осындайда айтылатын шығар. Президент еліміздің тыныс-тіршілігін жіті бақылап отырады. Болып жататын жағдайларға дергезінде назар аударып, туындаған мәселеге қатысты өзінің ой-пікірін айтады. Осыдан халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының тиімділігі, өзектілігі айқын көрінеді. Қаңтарда болатын парламент сайлауда тартысты өтетін сияқты. Билікке жастар барғалы жатыр. Мұқым жұрт тап соларға сенім артады, кейінгі буынның мінберге көтерілуіне де мемлекет басшысының бастамасы түрткі болған еді. Парламенттегі жастар мен әйелдердің үлесі енді 30%-тен кем болмайды. Тағы бір үлкен өзгеріс – парламенттік оппозиция. Осыдан кейін серкесіне еретін, ерексіз көнетін, қандай сөз айтса да құпта бас шұлғып отыратын депутаттардың қатары сиретін шығар. Айтпақшы, ауыл әкімдерінде енді халық сайлайды. Мұны да саяси реформа деуге болады. 2013 жылдан бері ауыл әкімдері жанама түрде сайланып келді. Бірінші сайлау 2013 жылы өтсе, 2017 жылы екінші сайлау өтті. Яғни бұл механизм қалай жұмыс істейді, қандай кедергілер бар. Соның барлығы практикада анықталып барып қана мемлекет, билік енді тікелей ауыл әкімдерінің сайлауын жариялады. Қазақстанда саяси реформалар міне осылай байыпты жүзеге асырылуда. Сол сияқты басқа бағыттағы реформаларды жүзеге асыру үшін сол өзгерістердің барлық алғышарттарын жан-жақты қалыптастырып алу қажет. Митинг туралы заң қабылданды. Бұл енді біраз айтылған тақырып қой. Сонда да өзектілігі жойыла қоймаған шығар. Не де болса, бұл өзгерістердің бастамасы ғана деп сенейік. Өйткені президент жақын күндері тағы бір саяси реформалардың топтамасын жария қылатынын айтып қалды. Мемлекет басшысы нені меңзегені таяуда белгілі болады. Саяси модернизацияны әрі қарай жалғастыруды көздеп отырмыз. Қазір реформалардың жаңа пакеті әзірленіп жатыр. Келесі жылдың басында көпшілікке жария қыламыз. Бұл өзгерістер халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын әрі қарай дамытуға ықпалдасады. Сондай-ақ демократияға бастайтын тағы бір нық қадам болмақ. Қоғамда әділдік орнайды. Барлығына тең мүмкіндік беріледі. Биліктің қазіргі бастамасы жаман емес, елдің қалауын екетпей отыр дей алмаймыз дегенмен естейтін болған. Келесі жылы жаңа реформалар жарияланбақ, өзгеріс алып келетін, елді кемел келешекке бастайтын құтты қадам болғай дейміз. Бүгінгі айтарымыз осы, өзектіні қарай жүріңіздер.